Бұл қорап қазір маған ұшып келе жатыр деп ойлайсыз ба? Ендеше, ол ұшып келе жатқанша, мен сіздерге біздің Sonex және Linglong брендтерінің жазғы шина үлгілері туралы айтып берейін. Сіздің назарыңызға Sonex EcoPro 99, бюджеттік және орташа бюджеттік жеңіл автомобильдерге арналған лайықты тұтынымдық сипаттамалары бар жазғы шина. Ал енді Sonex Prime March HD 79-ға көшейік. Жол талғамайтын көліктер мен кроссоверлерге арналған жазғы шина іліністің тұрақтылығымен және жоғары жылдамдықта басқарудың қарапайымдылығымен, төмендетілген отын шығынымен, акустикалық жайлылықпен және ұзақ қызмет ету мерзімімен сипатталады. Соңғы кезекте бізде Linglong Sportmaster үлгісі. Жоғары өнімділік санатына жататын жазғы шина әртүрлі жылдамдықтарда тұрақты жүріс сипаттамаларын қамтамасыз етеді. Сондай-ақ бұл дөңгелек тісі теңселіске минималды кедергімен ерекшеленеді. Бұл жанармай үнемділігіне оң әсер етеді. Біздің Шинлайн шина орталығына келіңіз және автокөлігіңіз үшін осы және басқа да көптеген үлгілердің ішінен шиналарды таңдап алыңыз.